Бұқар Жырау ауданының 10 тұрғыны жеке жер телімдерінің иелері атанды. Мемлекеттік мерекелердің қарсаңында жер бағдарламасы аясында Доскей кентіндегі үй салуға арналған жерлер тұрғындарға үлестірілді. Толығырақ тілші тарқатсын. Доски жұрты бұл күнді асыға күтті. Бүгін оларға жер телімінің құжаттары табысталуда. Жалпы баспана салуға арналған бұл жерлер нұрлы жер бағдарламасының аясында кезекте тұрған жандарға берілуде. Аудан бойынша инфрақұрылым салуға 400 миллион ақша бөлінген қаражаттан республикадан. Сол қаражатты 4 мекемеге бөлінген инженерлік құрылымға салуға. Сол Доскейдің құрылыма 101 участокқа ақша бөлінді. Биылдан бастап 101 кісіге, очеркте тұрған кісілерге енді жерін комиссия ретінде беріп, 3 жылға үй салуға сонда мүмкіндіктерін бердік. Жер телімін алғандардың бірі Бауыржан Абдиев. 5 жыл кезекте тұрған ол, өзі туған ауылынан 10 соттық жерге қол жеткізіп отыр. Бауыржан бұрыннан үй тұрғызуды армандап жүріпті. Мен өте қуаныштымын мына бүгін. Тұңғыш президент күніне маған керемет тарту жасалды. Құдай қаласа, ендігі жылы жер үй саламыз. Ауылдың көркеюіне үлесімді қосамын. Бүгінде Доски ауылдық округынан мемлекеттік бағдарламамен жер теліміне қол жеткізген жандардың қатары 20 адамға жетті. Басым көпшілігі жас отбасылар. Жергілікті әкім орынбасарының сөзінше, жер телімдеріне коммуналдық игіліктер тартылған. Сол себепті құрылыс жұмыстарын бастауға кедергі жоқ. Бүгін мінекей сол жерге келіп, жерді көріп тұрмыз. Әділ бәрі жастарымыз қуанады. Тек қана жастар үйлерін салып қуанышқа бөлене берсін деймін. Инженерлік желілерді жер теліміне жеткізу жұмыстары мемлекеттің қаражатынан жүргізілуде. Бұл бастамаға тек Доскей кентіне арнап қазынадан 100 миллион теңге қаржы қарастырылған. Бүгінгі күні аталмыш елді мекенде 400 адам үй кезегінде тұр. Алдағы уақытта мұнда 4 ықшам аудан бой көтереді деп күтілуде. Аян Алматылы, Данил Заславский, 5-ші арна.